Роли оң жағында орналасқан женгіл көліктер енді елі аумағына уақша кіргізілмейді. Құжат қаңтардың 16-сынан, яғни алдағы сейсеміне бастап қолданысқа енеді. Біраздан бері талқыға түскен мәселеге қатысты құзырлы министрлік бұйрық шығарған. Шектеу мерзімі 6 ай, дегенмен қажеттілікке қарай созылуы мүмкін. Бұйрық жобасы барлық тиісті уәкілетті органдармен келісілген. Негізгі бұйрық оң жақты автокөліктердің өзін, жаңа кузов пен шасси дейді, сол автобөлшектеріне қосалғанда кіргізуге тыйым салынатын болады. Бір реттік заңдастыру шеңберінде 240 мыңға жуық автокөлік кіргізілген, заңдастырылған. Оның ішінде 22 мыңға жуық конструкторлар, яғни 10 рөлдік автокөліктер. Конструктор ретінде Қазақстан Республикасының аумағына кірген автокөліктер өзінің ғана қауіпсіздігін ғана растаған, басқа да жол көлік қозғалысының басқа да адамдарға қауіп төндіруде. Министрліктің дерегіне сүйенсек, бұйрық сауда қызметін реттеу туралы заңға, сондай-ақ Еуразиялық экономикалық одақ туралы шартқа сай қабылданған. Елде 2007 жылдан бері оң рөлді көліктерді тіркеуге тыйым бар, бірақ та оларды пайдалануға шектеу қойылмаған.